Сәлем достар, сізбен бірге адвокат Тайыр Насанов. Егер полиция қызметкерлері тоқтатса, не істеу керек? Ең алдымен сізді тоқтатуға олардың құқығы бар екенін сіз білуіңіз керек. Сіздің жеке құжаттарыңыз өзіңізбен бірге болу керек пе? Әрине, ол сіздің міндетіңіз емес. Бірақ полиция қызметкерлерінің сіздің кім екеніңізді анықтау үшін полиция бөлімшесіне алып баруға құқықтары бар. Сіз 3 сағатқа дейін сол жерде бола аласыз. Ол сізге керек пе? Әрине жоқ. Сондықтан жеке куәлігіңізді немесе оның көшірмесін жаныңызда ұстаңыз. Олармен сыпайы сөйлесіңіз, балағаттамаңыз. Егер солай істесеңіз, әкімшілік жауапкершіліге тартыласыз. Ал олармен төбелесетін болсаңыз және погондарын, түймелерін жұлып алсаңыз, сонда да қылмыстық жауапкершіліге тартылуыңыз әбден мүмкін. Ал егер сіз оларды ұрсаңыз, түрмеге отыруыңыз да мүмкін. Тағы бір нәрсе сіздің есіңізде болу керек. Олар сондай кезде заң бойынша арнайы құралдарын пайдалана алады. Мысалы, газ баллончиктер, қол шоқпары болуы мүмкін. Сондықтан өзіңізді қолыңызды ұстаңыз, сақ болыңыз. Сізбен бірге адвокат Тайыр Насанов болды. Егер сізге ұнаса, лайк қойыңыз, менің каналыма жазылыңыз. Сау болыңыздар.